функцияның қараңыздар мына функцияның графигінің акцисса өлсіне параллель болатын жанамасын теңдеуі дейді қалай сонда деген сұрақ та бұл бұл жанама деген нәрсеге қазір өте әртүрлі қылып әртүрлі жолдармен құрастырып жатыр бұрын бізде барлығы стандартнан келетін тұғын функция береді қасына x0 тең там бір нүктесінде жүргізілген жанама деп келетін қазір сол 0 нольді бермейді да орнына 0 нольді бермей қойып, оның орнына мынандай бір сөздер жазып тастайды там абсисса өсіне параллель болатын немесе бір түзу береді сол түзуге параллель болатын деген сияқты сөздермен келеді ал енді бұл жерде түсінейік абсисса өсіне параллель дегеніміз не абцисса өсі ол бізде мына OX өсі оны жақсы білесіздер деп ойлаймын мынау бізде ордината өсі иә так абцисса өзіне параллель деген сөз міне былай жатыр ой былай ғой міне былай жатқан шығар ол жанама былай жатыр ма былай енді білмейміз бірақ бізде мынау параллель деген осы ол дегеніміз не абцисса өсіне параллель болатын түзулерде не болмайды бізде түзудің теңдеуі қандай жалпы негізі KX плюс б міне кез келген түзудің теңдеуі Kx б да мына параллель ә, абсциссауіс не параллел болған кезде мына k 0-ге тең болып қалады. K 0-ге тең болып қалады. Неге айтқанды мына жердегі арасындағы бұрыш 180 градус болады немесе 0 градус десек те болады. Ал тангенс 0 градуста 0-ге тең болғандықтан. Мынау неге болып кеткен? 0 үкідеді та. Байқасаңыз да мен көріп тұрсыңдар ма, жауаптары 2 жоқ. Неге айтқан k тең 0-ға? Бұл жерде ең главный нәрсе бұл жанамада ол к деген сөз мына к бізде ол бұрыштық коэффициент деп аталады немесе көлбеулік бұрышының тангенсі деп аталады екі түрлі аты бар екеуі де бір нәрсе демек біз мына абсисса осіне параллель деген сөзден к ның нөлге тең екенін түсінуіміз керек к дегеніміз деген не k қа дегеніміз қазір мен жанаманың теңдеуін жазайыншы Y жанама тең ол бізде ф от ик 0 ф штрих от xс x минус x 0 деген теңдеуге қарасаңыздар k деген мынау бізде міне жанаманың ең басты элементі жанаманың теңдеуінде ол мынау осыны бізге не деп жатыр ге тең деп жатыр деген сөз то есть мынаның туындысын нөлге теңестіреміз деген сөз қазір туындысын табайық төрт x куб азайтылған төрт осыны нөлге теңестіріп ал деп жатыр бізге оны не үшін істеп жатырмыз бізге X0 керек өйткені X3 x куб тең бірге x тең x ноль x деп жазып бірге тең екен вот енді біз өзіміз білетін теңдеуге айналды есепке айналды неге өйткені x ноль бар функция бар енді не істейміз жанаманың теңдеуін оп оңай тауып не мынау x 0 тең бір дегенді бірінші орнына қоямыз дұрыс па бізге туындысын таппай орнына қою керек бір ә, ә, азайту төрт қосу бір қанша болады бізде минус болады енді туындысын тауып қоятын болсақ ол 0 екенін түсінікті міне бізде мынау бар 0. енді жанаманың теңдеуін жазайық Y жанама тең болады минус екі қосу мынау ноль ғой енді бізде 0 x икс азайту бір енді оның барлығы 0 болып кетеді есептің жауабы қандай екен Y тең минус екі